İslam şartı boyunca talak qay кезде berilgen? Talak soңғы vaqtda berildi. Talak yerli zayıptı екеуі шында да бірге өмір сүре алмайтындығына нақты көз жеткізген уақытта ғана ер кісі талағын береді. Бірінші қандай жағдайда береді? Шынында екеуі бір шаңырақ астында өмір сүруге мүлде келісе алмайтын болса, яғни мінезі келмеуі мүмкін, жүріс-тұрысы келмеуі мүмкін, әртүрлі себептер бар. Екінші, мысалы, бір шаңырақта болады, ол перзент көре алмауы мүмкін. Тіпті ол 5 жыл өтуі мүмкін, 10 жыл өтуі мүмкін. Бірақ мен бір кісілерді танимын, араларында 10 жылға дейін перзент болмаған, бірақ екеуінің бір-біріне деген махаббаты, бір-біріне деген құрметі ол перзент сүйіп отырған ерлі зайыптылардан қарағанда жоғары. Ол оған байланысты емес. Әйелді талақ берген уақытта оның күтетін мерзімі болады. Siz әйелге талақ бергеннен кейін әйелдің ұлы сөзде ұят жоқ, оның етеккірін күтуіңіз керек болады. Шариғатта оның барлық қарастырылған. Құран аяттарына, пайғамбар сосын хадистеріне барлық нақты қарастырылған. Оны иддат деп айтамыз біз. Күтетін мерзім болады. Бұл күтетін мерзімдің ішінде бұлар тұрмысқа шығып кетіп жатыр. Қаракөз қарындасымызға айтатынымыз бұл ислам ойыншығы емес, дін ойыншығы емес. Әсіресе некеге тұру, некелесу, бұл жауапкершілік. Ата-анаң мұсылман болса да болмаса да, ата-ананың рұқсатын аласың. Ата-ананың разылығын аласың. Оның разылығынсыз неке қиылынбайды. Әрбір дүниеге келген нәрестеге әке жауапты болады. Әке оған дүниеге келгеннен кейін оның есімін қоюға міндетті, әке жауапты. Әрине әке сыйлап, ата-анасына салихалы, көрегенді, зиялы, қайраткер ғалымдарға, ғұламаларға, зиялы қауымға, өзінің жақсы көретін, құрметтейтін ағасына есімін қойдыра алады. Әкесі, яғни, есім қоюға міндетті. Оны бағып қағуға міндетті. Және оның ертең бала о дүниеге қияметте өзінің әкесінің атымен шақырылады. Өзінің әкесінің атымен шақырылады. Бұл ойламау керек, мен үйлендім, әйелім талақ беріп жібердім, бітті, кетті, мен құтылдым. Жоқ, сол әйелдің басқа ерге тұрмысқа шыққаннан кейінде бұдан туған баласының бағып қағуына, оның тәрбиесіне әкесі жауапты. Ол өгей әке қаншалықты тәрбие береді? Ол баланың өміріне қазір кезде не істеді? Қиянат жасады. Ол баланың өміріне қиянат жасады. Баланың тәрбиесі әкесінің мойнында.